Шымкентте толассыз жауған жауын салдарынан бірнеше үй мен әлеуметтік нысандардың ауласына су жайылды. Құтқарушылар кешелі бері су сорып, жерді құрғатумен әлек болып жатыр. Бұдан бөлек Түркістан облысындағы каналға су толып, бір бөлігін жырып кеткен. Соның салдарынан Зағанбар ауылында бірқатар нысанның ауласы көлкіп кеткен. Мамандар алдағы уақытта жауын тағы жауы мүмкін екенін ескертеді. Шымкентте толассыз жауған жауын салдарынан бірнеше тұрғын үйдің ауласын су басты. Республика даңғылындағы жерасты өткелі Арғынбек Өтеген көшелерінің қиылысымен Желтоқсан, Көксай 3, Нұртас және Тұран шағын аудандарында жолға жаңбыр суы жайылды. Тұрғындар судың ортасында қалып, жүріп тұрудан қалды. Құтқарушылар біраз жерге қолдан бөгет жасап суды басқарнаға бұрды. Оған жеке құрамның 61 қызметкері мен 17 техника жұмылдырылды. Мотопомпалардың көмегімен 336 текше метр су сыртқа шығарылды. Департаменттің дағдарыс жағдайлар орталығына 15 хабарлама түсті. Оның 12 мекенжайы бойынша біз департаменттің жеке құрамы күнімен жұмыс атқарды. Су шығару жұмыстарын жүргізді. Жағы судың жолын бекіту, бөгет салу 300 дана қап қойылды. Және 336 куб су шығарылды. Ал Түркістан облысының таулы аудандарында нөсер жаңбыр шамадан тыс түсті. Әсіресе Төлеби ауданы Зағанбар елді мекеніндегі тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандардың аулаларына су кірді. Себеп тау беткейінде орналасқан Боз каналына жаңбыр суы толып, бір беткейін бұзып кеткен. Соның салдарынан Зағанбар ауылындағы бір мектеп пен балабақшаның және 25 тұрғын үйдің ауласын су басты. Қазіргі таңда зардап шеккендер мен жарақат алғандар тіркелген жоқ. Алайда жаңбырдың ары қарай жаууы күтілуіне сай департаменттің және жергілікті атқарушы органның техникалары мен жеке құрамдықтары кезекшілікте тұр. Қазіргі таңда бұзылған Боз каналының беткейін қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Қазір таулы аудандарда облыстық төтенше жағдайлар департаменті және жергілікті атқарушы органдардың жеке құрамдары мен 30-дан аса техникасы сақадай сай тұр. Егер қатты жауын жауған жағдайда артық судың алдын бөгіп, елді мекенді су басу қаупінің алдын алмақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, хабар 24, Түркістан облысы.